тақырыбы анатомия тірек қимыл аппараты. Яғни анатомия тірек қимыл аппараты локомоторлық аппаратқа жатады. Локомоторлық аппаратқа яғни қаңқа сүйектері байланысы, бұлшық еттер және олардың көмекші мүшелері кіреді. Көмекші мүшелерге яғни енжарлық және белсенді атқарылатын мүшелер жүйесі кіреді. Енжарлық дегеніміз пассивті мүшелер және белсенді дегеніміз активті мүшелер жүйесі. Жануарлар анатомиясы грек тілінен анатом, кесу, бөлшектеу деген мағынада білдіреді. Жануарлардың жеке органдарының, олардың органдар жүйелерінің және организмнің бөліктері, яғни формасы мен құрылысы туралы ғылым. Жануарлардың тұқымдық ерекшелігін зерттейтін жүйе бұл анатомияның тұқымдық анатомиясына кіреді. Органдардың орналасуы мен олардың өзара қатынасын топографиялық анатомия зерттейді. Организмнің құрылысы мен жүйелерінің байланысын, яғни жүйке жүйесі кіретін анатомия бұл жүйелі анатомия. Жануарлардың дене құрылысы ерекшелігіне байланысты олардың жасын анықтау керек болса, оған жас анатомиясы зерттейді. Организмнің жыныстық дамуы бұл жыныстық дамуындағы өсу байланысы бұл жыныстық анатомия. Жануарлардың жүрген және бір орында тұрған кезіндегі сыртқы пішіні бұл мүсіндік анатомия болып табылады. Анатомияның негізі салыстырмалы анатомия әр түрлі типтегі жануарлардың кластары мен оларға жататын органдарын салыстыра зерттеп, олардың ұқсастығы мен айырмашылығын және жануарлар дүниесінің шығу тегі мен тарихын зерттейтін дүние бұл салыстырмалы анатомия болып табылады. Мал организмінің негізгі зерттейтін морфология ілімі үлкен биологияның бір саласы болып табылады. Ол организмнің құрылысы мен пішінін тексереді, яғни өз кезегінде цитология ғылымымен. Цитология бұл торша, клетка туралы ілім. Гистология бұл ұлпа және тікан туралы ілім. Эмбриология ұрық туралы ілім. Анатомия организмнің көзге көрінетін структуралық құрылысын зерттейтін ілім болып табылады. Сондай-ақ организмнің тіршілік әрекеті мен олардың қызметін зерттейтін үлкен физиология ғылымы да осы морфология іліміне кіреді. Мал организмі құрылысы жағынан күрделі, өз кезегінде өз бетінше тіршілік ете алатын, сондай-ақ қоршаған ортаның белгілі бір тіршілік жағдайына бейімделген органикалық дүниенің бір өкілі болып табылады. Бұл анатомияны негізінен 5-ші және 6-шы ғасырларда біздің заманымыздан бұрын Индияда, ежелгі Грекияда, Үндістанда және Египетте қарастырылған болатын. Сондай-ақ қазіргі таңда Қазақстанда анатомияның морфологиялық құрылысын зерттеу бағыты бұл біздің Алматы медициналық университетінде және Қазақ ұлттық аграрлық университетінде 1929 жылдан бастап қарастырылып келеді. Омыртқалы жануарлардың мал организміндегі атқаратын дене құрылысының ортақ құрылыстары бар. Экранға назар аударсақ, яғни олар бірінші бір өстік, яғни бір бірлік немесе екі полярлық бағыт деп бөлінеді. Бір бірлік деп отырғанымыз жануарлар денесінің бас бөлімінен құйрық бөліміне дейінгі аралықтағы орналасуын айтамыз. Яғни жануарлар денелерінің бір-біріне қарама-қарсы бір өстің, яғни біліктің бойында жатқан екі полюсі болады. Бұл бас жағы, яғни краниальдік бөлік, және құйрық жағы каудальдік бөлік. Бұл бір-бірлікті, яғни бір өстілікті құрайды. Екінші, сегментарлық немесе метамерия деп аталады. Бұл дененің, яғни біліктің бас бөлімінен құйрық бөліміне дейінгі аралық, яғни омыртқа жотасының кескінделіп орналасуына байланысты көлденең жүргізілген түзу сызықты айтамыз. Бұған яғни жануарлардың бас бөліміндегі мойын омыртқа, бел омыртқа, арқа омыртқа және құйрық омыртқадағы сегменттеліп орналасқан жазықтықтар бойындағы жүргізілген сегмент аралығын айтамыз. Яғни бұл сегментарлық бөлік деген мұндай заңдылық әсіресе жаңағы төменгі сатыдағы
төменгі сатыдағы жануарларда, мысалы, жауын құрттарында жақсы көрінеді. Құрылысы жағынан тым күрделі үй жануарларында бұл заңдылықтар скелеттің құрылысы жағынан омыртқалар мен қабырғалардың қатар кезектесе орналасуынан айқын байқай аламыз. Яғни, сондай-ақ қан тамырлардың магистральдік қолқа және алдыңғы және артқы қуысты қан веналарының магистралды жолдарынан біз сегментарлық немесе метамерия құрылысын көре аламыз. Үшіншіден, антимерия. Антимерия – анти қарама-қарсы, мерос екі жақтылық деген мағынан білдіреді. Немесе билатералдік – бұл симметрия заңдылығы бойынша екі бағыттағы жануардың оң және сол бөліктегі біліктің бойымен жүргізілген бір ғана орталығын магистрал деп атаймыз. Дәл жануарды екі бөліп қарастырғанда дәл орталық жазықтық. Сагитальдік жазықтық денені тепе-тең екі жартыға бөледі. Бұл жазықтық омыртқа жотасының қыры арқылы көрінеді. Антимерия негізінен латын тілінен анти қарама-қарсы, мерос бөлік деген мағынада тараған. Бұл жазықтық омыртқа жотасының қыры арқылы өтеді. Сондай-ақ сагитальдік жазықтыққа қарай, яғни дененің ортаңғы бөлігіне қарай, медиальдік бөлік, сагитальдік жазықтыққа қарай, дистальді бөлік деп қарастырамыз. Яғни бұл жануардың оң және сол жақтағы бүйір қабырғаларын жазықтық деп қарай аламыз. Үшінші, дорсальдік, яғни арқа жазықтықтар дененің арасында горизонталь орналасқан арқа бөліктерін айтамыз. Яғни жануардың бас бөліміндегі жазықтықтар мен құйрық бөліміндегі жазықтықтардың арақатынасы бұл горизонтальдік жазық, яғни бұл параллель жүргізіледі. Бұл жазықтықтардан жануарлар денелеріндегі қарама-қарсы екі бағытты байқауымызға болады. Олар дененің арқасына қарай дорсальдік және құрсағына қарай вентральдік бүйір деп қарастырсақ болады. Бұл бағыттар жануарлардың жаңа жоғарыда баяндап өткендей екі полярлық және екі жақтылық заңдылықтар бұл хордалылар типінде және омыртқалы, жоғары саттағы омыртқалы жануарларға тән. Төртінші, жануарлар дүниесіндегі түтік тәріздес құрылыс заңы бар. Бұл жануарлар денесін құраушы, яғни аппараттар мен жүйелер негізінен түтік тәріздес құрылымдық заңға негізделеді. Бұл түтік тәріздес заң ас қорыту жүйесі, зәр шығару жүйесі, тыныс алу және сонымен қатар көбею жүйке жүйелері арқылы атқарылады. Түтік тәріздес мүшелердің қуысы болады. Олардың қабырғасы үш қабаттан құралған, яғни сірлі, етті және сіңірлі қабаттан тұрады. Мүшелердің түтік тәріздес құрылысы организмдегі материалды үнемі тікелей қозғалыста алып отырады. Жоғарыда баяндалған көптеген терминдер негізінен латын тілінен алынған. Бұл үй жануарларының организмін зерттеп оқу барысында көптеген терминдер морфологиялық заңдылыққа негізделеді. Бұл яғни ауыз қуысы жағын оральдік және мұрынға қарайғы қуысты назальдік бөлік деп атаймыз. Алдыңғы жоғарыда аталған жануарлардың негізгі омыртқалы және хордалық типтегі жануарлардың үлкен дене бөліктерінің алдыңғы және артқы аяқ бөліктері деп қарастырамыз. Алдыңғы аяқ бөліктеріне, яғни түтік тәріздес мүшелердің қуысына қарай үш қабаттан құралатынын байқаймыз. Алдыңғы аяқтың негізгі кеуделік үй жануарлардың денесінің кеуделік және артқы аяқтарының бөліктерінің бүкіл барлық құрылымының біріктірілуін үй жануарларының денесінің бөлімдері мен аумақтары деп қарастырамыз. Үй жануарларының денесінің бөлімдері біріншіден бас бөлімнен басталады. Бас бөлімі екі бөлімнен құралады, және ми сауыты және бет бөлімі. Ми сауыты
бөлімі, яғни бас сүйектің 4 жұп және 4 тақ сүйектерінен құрастырылған. Келесі ет ми қорабының негізгі қабырғасын түзетін бас қаңқасының сүйектері, олар жаңағы жұп сүйектер, бірінші төбе сүйегі және маңдай сүйектері. Бұл қанатша сүйек және тақ сүйектерге шүйде сүйегі, сынаша сүйек және торлы сүйек жатады. Бұл бет ми сауытының бөлімінен кейінгі аралық ол бет бөлімі. Бет бөлімі қозғалмайтын үстіңгі және қозғалмалы астыңғы жақ сүйектерінен құралған. Қозғалмалы жақ сүйегіне негізінен бір жаңағы жалаң сүйектер кіреді, оған тістің жаңағы ұяшықтары енгізілген. Ми сауытының бөлімдеріне атап өтек, экранға назар аударсаңыздар, шүйде бөлімі, төбе, маңдай, және құлақ қалқаны, көз қабығы, және самай сүйектері жатады. Бет бөлімінің аумақтарына мұрын, ауыз, көз, бет бөлімі кіреді, және үлкен шайнау еті бұл малдың жаңағы иек мен ұрт сүйектерін құрайды. Келесі мойын аумақтары. Мойын аумақтарына біз шықшыт, құлақ түбі, көмекей және кеңірдек, сол сияқты иықтың бас пен етті байланыстырып тұратын иық белдеуін жатқыза аламыз. Үй жануарларының негізгі бөлімдеріне үлкен тұлға аумақтарын жатқыза аламыз. Тұлға аумақтарына бас бөлімнен басталып, яғни арқа, көкірек керегесі, кеуде қуысы, кеуде іш және құрсақ іш қуысы, бел, шат, жамбас қуыстары кіреді. Тұлға қаңқасы негізінен үй жануарларында дәнекер, шеміршек, сүйек ұлпалары арқылы белгілі бір заңдылыққа негізделеді. Яғни бұның бір тұтас жүйесін біз скелет деп атаймыз. Сүйек негізінен сүйек ұлпасынан түзілген, ол өзінің қаттылық қасиетінің арқасында денені қимылға келтірумен қатар тіректі қызметін де атқарады. Жаңағы ми сауытының бөліктерінің негізгі сүйектеріне тоқтала кетсек, шүйде бұл қарақұс сүйек, қарақұс деп аталады. Бұл ми сауытының төменгі және арқа бөлігін құрайды. Оның сыртқы және дөңес ішкі беті болады. Шүйде сүйегінің үлкен тесігі айнала 4 бөлікке жатады. Яғни ми қабыршағына бөлігі қос латералды бөліктер немесе негізгі бөлік деп қарастырамыз. Төбе сүйектері. Төбе сүйегі бұл 4 бұрышты жұп сүйек. Оның төмпегі маңдай сүйегіне негізделген. Маңдай сүйегі бұл шүйде, яғни сагитальды жазықтыққа қарай шүйде бұрыштарымен байланысады. Яғни маңдай бұл екі көз бөлімі, мұрын бөлімі жалпы 4 бөлімнен құралады. Маңдай жалпақ төбеге қарай дөңес бөлімнен төменге қарай маңдай қабыршағына көз шаранасының айналасына қарай бағытталады. Маңдай сүйегінде негізгі мұрын бөлігінің үстіңгі жағындағы қуыстағы маңдай қойнауы кіреді. Ол мұрын қуысымен тығыз байланыста жатады. Маңдай сүйегінің қас доғалары, самай сызығы және самай беті, көз жасы, безінің сайы және торлы ойындысы болады. Құлақ қалқаны, яғни құлақ қалқаны маңдай сүйегіне бекінген. Келесі көз қабығы бұл самай сүйегіне бекінген. Келесі бұл үй жануарларының негізгі күрделі ми сауытының бөлімі бұл самай болып табылады. Самай жұп ми сауытының негізін және бүйір иіндерін құрайды. Қызметінің әртүрлі болуына байланысты самай сүйегі ми сауытының сүйектерінің ішіндегі ең күрделісі. Самай сүйегінде есту және тепе-теңдікті сақтау, сонымен қатар самай сүйегі төменгі жақ жаңа шайнау сүйектерінің қызметін атқаратын байланысты сүйектер бар. Шайнау аппаратының тірегі болып табылады.
Сондықтан оны латерал бетінде есту мүшесінің тесігі болады, дыбыс тесігі болады. Сол арқылы самай сүйегінің күрделілігіне байланысты есту тепе-теңдікті сақтау, сол сияқты азықты шайнау қызметтерін де атқара алатын қызметі бар. Үй жануарларының атап өткенде алдыңғы және артқы аяқ байламдары бар. Яғни аяқтар, алдыңғы кеуделік аяқ, экранға назар аударсаңыздар, жануарлардың алдыңғы аяқтарының қаңқасы өз кезегінде үлкен екі бөлімнен тұрады. Иық белдеуінің қаңқасы мен еркін қозғалатын қаңқасынан тұрады. Алдыңғы аяқ, яғни қол белдеуінің қаңқасын құстарда жауырын бұғана құраса, және құс тұмсықша сүйек бұл үлкен жаңағы құс бөліміндегі құстардың қатарына кіреді. Яғни маймылдар мен мысықтарда, жыртқыш аңдарда жауырын мен бұғана орналасқан, үй жануарларында, яғни тұяқты жануарларда тек жауырын құрайды. Алдыңғы аяқ еркін қозғалатын бөлімінің қаңқасы өз кезегінде үш бөлімге жатады. Бірінші, жоғарғы жағы проксимальды, төменгі және ортаңғы бөлімдері дистальды болып бөлінеді. Проксимальды бөлігі ортаңғы жаңағы сүйекпен байланысады. Проксимальды бөліктің қаңқасы, яғни ол тоқпан жілік, бұл жерде 15-ші санда көрсетіліп тұр. Одан кейін ортаңғы бөлік қаңқасын білек деп атаймыз. Дистальды бөліктің қаңқасын құрайды. Білек сүйектеріне кәрі жілік жатады. Жануарлардың келесі кәрі жіліктен кейінгі, яғни саусақ, бұл баха сүйектері үш бунақтан тұрады. Жоғарғы бунағы тұяқты жануарларда тұсамыс сүйек деп аталады. Ортаңғы бунақ топай сүйектер деп аталады. Төменгі бунақ тұяқ сүйектен құралған. Иттерде төменгі бунақ сүйек бұл тырнақпен байланысты. Келесі, яғни үй жануарларының, яғни жамбастық аяқ бөліктері өз кезегінде 3-2 бөлімнен құралады. Жамбас белдеуінің қаңқасы және еркін қозғалатын бөлім қаңқасы болып бөлінеді. Барлық жануарларда артқы аяқ жамбас белдеуінің қаңқасына бекиді, жамбас сүйекті құрайды, ол өз кезегінде бір-бірімен тұтаса байланысады. Мықын сүйектен, шондайнай сүйектен және шат сүйектерінен құралған. Артқы аяқ еркін қозғалатын бөлімінің қаңқасы өз кезегінде 3 бөліктен тұрады. Жоғарыда атап өткендей, еркін қозғалатын жоғарғы жағы проксимальды, бұл жерде 20 санында көрсетілген. Төменгі және ортаңғы бөліктері дистальды бөліктерден құралған. Проксимальды бөліктің қаңқасын ортан жілік құрайды. Ортаңғы бөліктің қаңқасын сирақ сүйектері құрайды. Дистальды бөліктің қаңқасын, яғни төменгі жақтағы қаңқа, бұл аяқтың басының сүйектері құралады. Сирақ сүйектеріне асықты жілік және шыбық сүйек жатады. Артқы аяқ дистальды бөліктің қаңқасын, яғни артқы аяқ басының қаңқасы деп атайды. Ол өз кезегінде үш қатар орналасқан бөліктерден, яғни жоғарғы қатардағы негізгі бөліктен, ортаңғы қатардағы аралық бөліктен, төменгі қатардағы соңғы бөліктен құралады. Негізгі бөліктің қаңқасын тілерсек сүйектері құрайса, аралық бөліктің қаңқасын артқы жіліншік сүйектері құрайды. Соңғы бөліктің қаңқасын баха сүйектері, яғни саусақ сүйектері құрайды. Тұяқты жануарларда баха сүйектері 3 бунақтан тұрады. Жоғарғы бунақ тұсамыз сүйек 3 бунақтан құралған. Одан кейін топай сүйек, одан кейін ортаңғы бөлік, төменгі бунақ бұл тұяқ сүйектерден құралған. Дәл сондай иттерде төменгі бунақ сүйек бұл тырнақ сүйектерімен байланысады. Қорыта келе, жануарлардың бұл кеуделік аяқтарының бас жағындағы сүйектерін иық белдеуі, иық, білек, кеуделік аяқ басы, яғни алдыңғы тізе, алдыңғы жіліншік және баха сүйектері десек, соңғы жамбас белдеуін сан, сондай ақ сирақ, жамбастық аяқтың бас бөліміне тілерсек, артқы жіліншік, баха сүйектері байланыстырады. Қорыта келе, локомоторлық аппарат, яғни қаңқа сүйектерінің байланысын бұлшық еттер мен олардың көмекші мүшелері атқарады. Бұл жануарлардың жоғарыда атап өткен анатомия құрылысы жануарлардың қозғалуына, өмір тіршілік
ету барысына, ас қорту, зәр шығару, сондай-ақ көбею мүшелерінің байланысын атқаруға өте күрделі осы қаңқа жүйесінің байланыстары кіреді. Үй жануарларының өздеріне тиісті атап өткен жаңағы латын тілінен аударылған бұл дене жазықтықтары жануарлардың түзу еркін қозғалуына байланысты күрделі қызмет атқарады және көмекші мүшелер ретінде атқарылады.